Жетістіктер мен алдағы жоспарлар. Бүгін Петропавлда облыстық қызмет салалық кәсіподақ ұйымының соңғы 5 жылдағы жұмысы сараланды. Біреу білсе, біреу білмес. Аталған ұйым осыдан 96 жыл бұрын құрылған. Оған мемлекеттік мекемелер мен банк, қоғамдық қызмет көрсету нысандарының өкілдері мүшелік етеді. Кәсіподақта республика бойынша 100 мың мүшесі бар. Соңғы 35 жылда 30 мыңдай қосылдық. Ол енді бір жағынан бізге үлкен сенім, екінші жағынан әрине үлкен жауапкершілік. Неге десеңіз, біздің мақсатымыз ол мына біздің кәсіподақ мүшелеріне, қызметкерлерімізге лайықты еңбек жағдайын жасау, басшылармен келісіп, және лайықты жалақы мәселелері. Сосын мына корпоративный рух дейді ғой, ұжымдарды бәрін біріктіріп жұмылдыру. Шараға облыс әкімінің орынбасары Жүсіп Жұмағұлов қатысты. Соңғы 5 жылда қызмет салалы кәсіподақ ұйымының жергілікті өкілдері ауыз толтырып айтарлықтай іс тындырған. Мысалы, мүшелік ететін мамандардың жалақысы өсті. Оның ішінде ауылдық округ әкімдері де бар. Мұндай оң өзгеріс салаларда кадр тұрақтылығына ықпал еткен. Будет демонстрироваться фильм о работе за 5 лет. Келген меймандар үшін соңғы 5 жылда атқарған жұмысымыз қамтылған фильм дайындадық. Қызмет ұйымының жергілікті филиалы еліміздегі бетке ұстар ұйымдардың бірі. Бірлестігімізге барлық деңгейдегі әкімдік мүшелік етеді. Бірнеше салада жалақының көтерілуіне бастамашы болдық. Әр саланың өзіндік қиындықтары болады. Сол қиындықтармен күресу біздің міндетіміз. Мемлекеттік қызметкерлердің жұмысы оңай емес. Олар таңмен таласа тұрып, қас қарайғанша еңбек етеді. Демалыс күндері де тер төгеді. Осыған байланысты мамандар күйзеліске ұшырауы мүмкін. Мұны ескеріп, кәсіподақ өз өкілдері үшін 10-ға жуық шипажай ашыпты. Онда адамдарға жеңілдікпен қызмет көрсетіледі. Кәсіподақтың мүшелерінде стресстік жағдайда көп жұмысымыз бар. 40 жасқа тамам, осында кәсіби аурулар пайда болады. Сондықтан бізде санаториялар бар. Сонда демалтқызамыз. Сосын енді әр ұжымда жақсы шаралар өткіземіз. Ол енді барлығы сол ұжымдарымыз бірліктің арқасында жақсы тірлік жасасын деген. Вот әрине біз мемлекет үкіметтің алдында үлкен мәселелерді қоямыз, соны шешуге тырысып жатырмыз, шешіп те жатырмыз. Конференцияға барлығы 36 делегат қатысты. Қоса кетейік, қызмет кәсіподақ ұйымына 6 мыңнан астам солтүстік қазақстандық мүшелік етеді. Оның жартысы қатарға соңғы 3 жылда қосылған. Нұрасыл Ержанұлы, Александр Янсын, МТРК.